Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз 4-ші сыныптың 24-25 беттегі тапсырмаларды талқылайтын боламыз. 15-ші тапсырма орындамас бұрын жаңа сөздермен танысып алайық. Library – кітапхана, theater – театр, swimming pool – бассейн, funfair – ойын-сауық, shopping center – сауда орталығы, cafe – кафе, museum – музей. Exercise 15. Listen, point and repeat, then match. 15-ші жаттығуда тыңдаңыз, қайталаңыз және сәйкестендіріңіз дейді. Бірінші сәйкестендіру көрсетіп қойған үлгі ретінде 1. Library, 2. Theater, 3. Swimming pool, 4. Funfair, 5. Shopping center, 6. Cafe, 7. Museum. Exercise 16. Thinking cap. Where are they? Read and write. Ақылды кепка әдісі, олар қай жерде? Оқыңыз және жазыңыз дейді. Бірінші тапсырма. Don't touch them. Cannot. Just look. Қанат, оларға тиісуге болмайды. Тек қана қараңыз дейді. Яғни бұл музейде айтылатын сөз. The next sentence. Where can we find Abdjamal Nurpeyisov books? Can you show us, please? Абдыжамал Нұрпейісовтің кітаптарын қайдан таба аламыз? Сіздер бізге көрсете аласыздар ма? Өтініш деп сұрап тұр. Яғни бұл at the library. The third sentence. Let's buy this t-shirt for your dad's birthday. Сіздің әкеңіздің туған күніне осы футболканы сатып алайық. Яғни бұл at the shopping center. These are not our tickets for the ride, Әсел. Mom's got ours. Әсел, мына билеттер біздіңкі емес, яғни велосипед тегуге арналмаған. Біздің билеттер анамызда. The answer is at the funfair. Яғни жауабы ойын-сауықта. 5-ші сөйлем. This isn't my tea, it's hers. Бұл менің шайым емес, бұл сіздікі. Яғни бұл әңгіме at the cafe, яғни кафеде айтылады. The last sentence. Let's sit near the front. I want to see the actors. Қане алдыңғы орынға отырайық. Мен актерларды көргім келеді. The next task. Study sport. Яғни грамматикалық ереже бойынша мына жерде мәлімет берілген, яғни Герундий мен инфинитивке байланысты. Егер сөйлемде want, hope, would like, I am starting деген етістікпен структура кездесетін болса, осы етістіктерден кейін to verb one жүреді. Яғни бұл дегеніміз to go, to listen, to visit деген ережені қолданамыз. Ал Герундийдің ережесі бойынша like, enjoy, hate сөздерінен кейін етістікке ing жұрнағы жалғанады. Мысалы, I like reading a book. I like eating fruit. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Read and choose. Төмендегі структураға қарап, осы 17-ші жаттығуды оңай орындауға болады. Want кілт сөзіне қараймыз. Want'тан кейін бізде to go жүреді. Екінші сөйлем enjoy. Enjoy'дан кейін бізде Герундий, яғни етістікке ing жұрнағы жалғанады. Сонда I enjoy listening to music. Келесі сөйлемде we hope. Hope сөзінен кейін бізде инфинитив. To visit болады. We hope to visit Almaty next week. Яғни біз келесі аптада Алматыға барамыз деп үміттеніп отырмыз. 4-ші сөйлемде I am starting to feel tired болады. 5-те I hate juggling болады. 6 I would like to read this magazine. 18-ші жаттығуда мына структураны пайдаланып сөйлемді толықтыру қажет. Төменде үлгі ретінде мынандай сөйлемдер берілген, осыны пайдалансаңыздар да болады. Одан бөлек өздеріңіз сөйлем құрап жазсаңыздар да болады. Мысалы, I want to play video games. 2 I am starting to learn how to play rugby. Яғни рагби ойынын қалай ойнатылатынын мен үйреніп бастап жатырмын. 3-ші сөйлем I hope to go
go to the fun fair on Sunday. Келесі сөйлемдері Герундий бойынша enjoy, love, hate сөзінен кейін verb ing жұрнағы жалғанады. Яғни етістікке ing жұрнағы жалғанады. Төртінші сөйлем I enjoy reading stories. 5. I love playing leapfrog. 6. I hate doing jigsaw puzzles. Соңғы тапсырма match to make grandma's questions. Әженің сұрақтарын суретпен сәйкестендіріп, сұрақ құрастыру қажет. Алдымен суреттің атауларын анықтап алайық. First, market. Second, supermarket. Third, library. Fourth, theater. Fifth, post office. Сұраулы сөйлем құрастыру үшін мына структураға мән берейік. Can you go to the library to take back some books? Екінші сурет бойынша сұрақ құрастырып көрейік. Can you go to the структурасын қолданамыз. Енді екінші суретте бізде supermarket. Супермаркеттен біз get some milk. Сонда can you go to the supermarket to get some milk? Келесі сурет төртінші суретке қарасақ theater. Can you go to the theater to buy 3 tickets? Соңғы сурет уже почта. Post office. Can you go to the post office to post some letters? Яғни почтаға бірнеше хаттарды жіберуге бара аласың ба? Жібере аласың ба? Достар, сабақ пайдалы болса, ұнаса, лайк басып, подписаться батырмасын басып қойыңыз. Келесі видео шыққанда хабарлама келіп тұрады.